Сәлем достар, сіздермен мөлдір. Бүгін сіздерге оңай әрі жылдам дайындалатын картофельный шарикидің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Барлығының құрамын описанияға жазып қойдым. Алдымен картошкамызды пісіріп, осылай езіп пюре дайындап аламыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Содан соң ұн саламыз және жақсылап араластырамыз. Осылай пищевой пленкамен бетін жауып, 10-15 минутқа қойып қоямыз. Ортасына осылай сыр салсаңыздар да болады, бірақ ол міндетті емес. Енді дайын болған массамызды кішкентай бөліктерден алып, осылай шарик жасаймыз. Дайын болған шариктерімізді осындай сухариға аударып алып, қызып тұрған майға қуырып аламыз. Оттың асты орташа болғаны дұрыс. Міне біздің картофельный шариктеріміз дайын болды. Дәмі өте дәмді, өзгеше керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыларыңызды қуантыңыздар. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.